Егер мысалы емханадағы пациентке бір зертханаға сараптама жолдама берілсе, алайда пациент өзінің үйіне немесе жұмысына жақын ыңғайлы жердегі зертханаға барып тапсырғысы келетін болса, онда оған оның толықтай құқығы бар. Қызметті алғаннан кейін қордың төлем жүйесінде бірлесіп орындау шарты автоматты түрінде қалыптастырылады. Басты шарт медициналық ұйым әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры дерек қорында тұруы және әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша қызметтер көрсетуі тиіс. Естеріңізге сала кетейік, консультативтік диагностикалық көмекке бейінді мамандар, оның ішінде кардиологтар, лор, окулистер, тағы басқа мамандардың қабылдауында болуы, зертханалық талдаулар немесе диагностикалық қызметтер жатады. Тұруға ықтияр хаты бар шетелдік азаматтар Қазақстанда тұратын өзіміздің жергілікті азаматтармен құқықтары тең болып келеді. Сондықтан да олар жарнаны тұрақты төлеу керек және мәртебесі сақтандырылған болғандықтан ол кісілерге мәмс жүйесінде толықтай қызмет көрсетіледі. Еңбек мигранттары алғашқы медициналық санитарлық көмекпен мамандырылған медициналық көмекке қол жетілімді қамтамасыз ететін ерікті медициналық сақтандыру полисін ресімдеуі қажет. Ол болмаған жағдайда немесе ол кісінің бойындағы ауру айналадағыларға қаупын тигізетін болса, сол жағдайда тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемінде ғана қызмет ала алады. Әрекеттер алгоритмі келесідей: терапевтке оралып, басқа клиникаға жолдама алу керек біріншіден. Пациент сондай-ақ неғұрлым қысқа мерзімде қол жетімді ұйымнан сараптама алғысы келетін болатын жағдайда, ол өзіне ыңғайлы және уақыты жақынырақ кезді таңдап, өзі сол жерге барып, сараптама өткізуге болады және басқа ұйым тапқандығы туралы өзінің емделуші дәрігеріне ол жайында хабардар етуі керек. Айта кету керек, емхана мен таңдалған ұйым арасында өзара байланыстың болуы қажет емес. Алғашқы медициналық санитарлық көмек дәрігерінен емханада тіпті шарты жоқ кезде, кез келген медициналық ұйымға жолдама болған кезде қызметті орындау фактісі бірлесіп орындау шартын автоматты түрде қалыптастыру қажет. Клиника әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры дерек қорында тұруы және әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша қызметтер көрсетілуін тағы да есімізге сала кетейік. Брекеттерді орнату міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеті бойынша көрсетілмейді, өйткені тістерді тегістеу эстетикалық міндетке ие және ақылы түрде көрсетіледі. Алайда 18 жасқа дейінгі балаларға медициналық стоматологиялық көмек медициналық сақтандыру шеңберінде көрсетіледі. Оның ішінде тісті жансыздандыру, тісті жылу, пломба жасау, ерін мен тіл қылтамыры пластикасы тағы басқа бойынша қызметтер қол жетімді. Кішкентай пациенттерге ортодонтиялық қызметтер де қол жетімді, бірақ бет жақ аймағының туа біткен патологиясы болған кезде ғана. Демікпе динамикалық бақылауды қажет ететін әлеуметтік маңызды ауруларға жатады. Сондықтан да пациенттің сақтандырылған немесе сақтандырылмағанына қарамастан, ол кісіге қажетті дәрілік заттармен қамтамасыз етпеуге ешбір құқығы жоқ. Сізге тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлеміне кіретін медициналық көмектен және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуден бас тартуға құқық жоқ. Медициналық сақтандыру мәртебесін бірнеше тәсілмен тексеруге болады. Соның біріншісін айта кететін болсақ, бұл әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының сайтында fms.kz-ті теріп, өз ЖСН-ыңызды енгізіп білуіңізге болады. Тағы да бір тәсіл бұл Telegram сақтандыру бот арқылы жаңағындай кіргеннен кейін өзіңіздің ЖСН-ыңызды енгізіп біле аласыздар. Және де электрондық үкімет порталында әрбір жеке адамның жеке кабинетіне кіріп, толық мағлұмат ала аласыздар. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарнаны төлеудің де тағы да бірнеше түрлі тәсілдері бар. Ол ең біріншіден айта кететініміз, бұл екінші деңгейлі банктер мен оның мобильді қосымшалары. Соның ішінде мобильді қосымша Каспи Кизет өте ыңғайлы, Халық банкі терминалдары, Касса 24, Киви Әмиян терминалдары, медициналық мекемелердегі тұратын жедел терминалдар арқылы өткізуге болады, және де Қазпочта акционерлік қоғамының филиалдық бөлімшелерінде төлем жасауға болады. Қор жұмысының маңызды бөлігі тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі шеңберінде медициналық көмектің қанағаттанушылығын бағалау бойынша халықпен кері байланыстыру қалыптастыру болып табылады. Кез келген туындаған сұрақтар бойынша халыққа тәулік бойы 24/7 режимінде 14/0 колл-центрі
орналастырған, сол жерге өтініштерін беруге болады. Және де қосымшамыз бар, бұл қолдау 24/7 деген қосымшамыз бар, сол арқылы өз өтініштерін беріп, толықтай ақпарат ала алады. Және әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының жергілікті өңірлік филиалдары бар. Біздің солтүстік Қазақстан облысы бойынша филиал, бұл Абай көшесі 57-ші үй мекен жайында орналасқан. Осында келіп, жеке қабылдауда болып, туындаған сұрақтарыңызға толық жауап ала аласыздар. Немесе біздің байланыс телефонымыз 55 51 64, 55 51 65.